Ел жаңалықтарын ойсайық. Өскеменде қолданыстан шыққан тұрмыстық техникаларды жинақтайтын арнайы орындар ашыла бастады. Бұл жұмысты жеке кәсіпкерлер қолға алып жатыр. Экологтардың мәліметі бойынша өңірде бір жылда 180 мың тонна тұрмыстық қалдық шығарылса, оның 3-4 пайызы ғана өңделеді. Жыл санап қалдық төгетін полигондардың да аумағы үлкейіп барады. Сондықтан қоқыс өңдеуді кәсіпкерлер қолға алуда. Ескі техникаларды жинай бастаған кәсіпкер қалада арнайы контейнер орнатып қойған. Қоңырау шалған тұрғындардың да техникасын үйден алып кетеді. Кейін оларды Қарағанды қаласындағы қалдықтарды өңдейтін кәсіпорынға жібереді. Бұған дейін тұрғындар жарамсыз тұрмыстық техникаларын қайда жібергенін білмейміз. Біз бұрын тек заңды тұлғалардан, яғни мекемелерден қабылдағамыз. Енді жеке тұрғындардан да аламыз. Әрбір жерге арнайы контейнерлер орнатып.